Сәлем, сәлем, қыздар, қалдарыңыз қалай, амансыздар ма? Мен бүгін әрбір хозяйкеге, әрбір келіншекке қажетті нәрсені бүгін сіздерге айтайын дедім. Мүмкін біреуге болмаса, біреуге пайдасы тиіп қалатын шығар деген мақсатта. Ешқандай реклама емес, ешқандай не емес, жаман ойламаңыздар. Мен даже бұл нәрсені түсірем деп ойлаған жоқпын, просто балдар далаға шығып кетті, далаға шығамыз деп жылап. Папасымен бірге далаға шығып кеткеннен кейін бүгін сіздерге мен кішкене обзор істегім келіп тұр. Ол ең бізге керекті нәрсе, ол не сыпыртқы, үй сыпыратын, не баяғыда сыпыргымен сулап тұрып, бүйтіп қағып, сілкіп паластың үстін, жаңағы киіздің үстін. Біздің уақытымызда, бала кезімізде киіз болды, киіздің бетінен не төсеп ше, алаша төсеп, сондайды сыпырушы едік қой. Білмеймін, оның шаңын шықпасын деп сыпырғыны жақсылап жуып, сулап қағып жаңағы сыпыратын деп қой. Бәріңіз де сондай болған шығар деп ойлаймын. Біздің уақытымызда сондай болып пылесос дегендер болған жоқ. Сосын өзім пылесосым бар еді, Samsung обычный ше, классический. Мынау комнатаға жетеді. Тоже Samsung фирма өте жақсы ғой, жақсы сорады, жақсы нетеді. Сол ол пылесосым күйіп қалды, моторы күйді ау деймін. Сосын оны қоқ қойдық та басқасын алдық, витектікін алдық. Витектікін тоже жақсы, бірақ қатты шумный. Оның мотор кетіп қалды кеше ме, алдың күні кеше ме, алдың күні ме, мотор кетіп қалды. Турана не дейді, бір айландырса шырайландырады дейді ғой. Тура жаңағыдай не қылып жатқан кезде, наоборот, керек кезінде ақша жинап, ақша керек кезде сондай болып кетеді ғой. Содан кейін бауыржан пылесос іздедік, қандай алсақ екен деп, нормально бірақ бюджетный болса екен деп таше, өйткені бізге қазір ақша өте қажет болып тұр. Ондай қымбат не алуға қазір неміз жоқ, сондықтан бюджетный, әрі мынандай кішкене ғана комнатаға болатындай. Біздің комната өте кішкентай, мынау комната и кухня екеуі ғой в основном. Сол мынандай пылесос алдық. Бұны негізі электро қалай еді, электровеник дейді. Енді пылесос қой, мини пылесос, бірақ көп бауыржан жіберіпті маған, осы жақсы екен деп несін ссылкасын жіберіпті да. Сөйтіп мен обзор көрдім, ютубқа кіріп обзор көрсем, айтайын 99.9% өте жақсы обзор жасаған, и комментарийлар да сондай жақсы. 100 адамның ішінде, например, 100 комментарий болса, бір адам ғана анау мынау короче деп недовольный адамдар шығады ғой. Бірақ біздің комнатаға, біздің неге өте ыңғайлы. Егер кейін үй үлкен үй алып нетіп жатсақ, ол кезде уже қымбат, қымбаттау пылесос алуға не қыламыз ғой. Қазір бізге өте жақсы. Маған ең маңыздысы, ең маңыздысы шаңды сорса, қоқымдарды сорса, сол маңыздысы. А пол жуу дегенде ол түк емес. Оның үстіне пол бізде мынандай көп неміз, полды да жақсы пылесосайды. Уже істеп көрдім, уже пайдаланып көрдім. Мынандай жиналуы, ашылуы, шашылуы да жақсы. Мысалға мынау, мына жерін бүйтіп ашасыз, міне мына жерін ашасыз да мынау алынады, міне мынау ручкасы алынады. Менің бойым 1.70, 1.70-ке өте жақсы тұрып тұрғанда ше. Мынау короче мыналар алынады да, ана жақта екі насадкасы бар. Қазір мына насадкасы алынады, кішкене неғылып қатты кіргізіп жібергенмін ғой. Насадкасы алынады, мына жақта екі насадка бар, қазір алып келіп көрсетемін. Міне достар, мынанда екі насадкасы бар, қазір ашамыз. Біз бұны сайттарға заказ берген едім, ертең әкелеміз анау мынау деп. Сөйтіп неткеннен кейін үйдің жанында сулпак бар да, смол барамыз ғой, соның екінші этажында сулпак бар. Бауыржан қайтын сулпакта да бар екен. Короче, сайттарда 12 мың, 13 мыңнан тұрдашы, сулпакта 14.990 теңге екен. Ол доставкасымен бәрі сонша ақша кетеді ғой, сондықтан бауыржан қайтын сулпактан аласыз деп. Сөйтіп бауыржан келе жатып сулпактан алды. Мынау жаңағы мынандай
шторы, анау мынау сондайларға жақсы. Диванның үстерін, в общем, мата нелерге. Ал мынау қуыс-қуыс. Қуыс-қуыстың бәрін бетіп тазалағанға, мынау шел соларға жақсы. Сосын маған ең маңызды қалай соратты, қатты ма, жай ма. Мощность 1400. 1400 мощность деп не қылады енді. Сондай өте жақсы. Алдындағы Витек деген неміз, Витектен алған пылесосымыздан жақсырақ сорады. Хотя оныңқы 1800 вольт па, ватт па, не дейді өз. Сондайларын дұрыс не қыламайым. Сондай, а мынау несі мен уже істеп қойдым, кішкене шаң бар. Мынаны бүйтіп көтерсеңіздер ашылады. Мынау мусорный бак. Короче, мусор жинайтын. Мынау фильтр, мына фильтр алынады, міне. Жаңа істеген ғой, міне шаң. Енді жүмейсіздер енді. Осындай болады енді, шын обзор деген. Мына фильтр осылай салынады мына жерге, міне. Фильтр деген жарты жылға жетеді дейді, мына бір фильтр, бірақ осы фильтрға капрон чулки бар емес па, соны орап қойсаңыздар, одан көпке жетеді. Сосын фильтрі отдельно тоже қазіргі таңда сатылады екен. Айтқандай, бұның фирмасы Xiaomi. Xiaomi. Телефондарыңыз бар ғой, сондай Xiaomi. Xiaomi дейді екен ғой. Сол ненікі. Аты мынандай. На жаха жаңадай несі салынады, насадкілер салынады. Машинаны істесеңіздер де болады, машинаны пылесостасаңыздар да болады. Наны бітесті, наны көтеріп тұрасты, нау кнопкасын. Так, бит салынады мұны. Өте оңай түсінікті. Мына жерін бітіп темірін саласты, нау ручкасын. Мұны. Көріңіздер ма? Саластырда, нан биткес қойыстыр. Болды, ешқандай несі жоқ. Сосын шнурын 5 метр деген. Шнуры, я 5 метрде шығады. Қазір өлшіп көрсетем сіздерге. Так. Былай ғой енді. Иықтан науына қадейін ғой. Бір. Примерна ғой енді. Екі. Үш. Төрт. 5, ровно 5 метр, көріңіздер ма? 5 метр шығады. Үлкен жанда 5 метрлік комнаталарға оп-оңай жетесіздер. Солай, мен негізі бір нәрсе алатын кезде өте мұқият жаңағы отзывтарын тыңдаймын. Қалай екен, адамдардың комментариясына бәріне не қылып барып, зерттеп барып, қанша адам нетіп атыр, ұнатадыр, қанша ұнатпай атыр, қандай минустары бар, қандай плюстары бар. Соның бәрін біліп, YouTube-ты ақтарып, уже қанша видео көріп тастадым, уже бір 20-30 шақты видеосын көріп тастаған шығармын, обзор істеген осы мен сияқты адамдарын. Сөйтіп барып, алдық мынаны. Бұдан қымбаттаулар бар, 20 мыңдық, 25 мыңдық. Оның да отзывтар дәл солай, алуға болар еді оларды да. Бірақ дәл осында болғаннан кейін маңызы жоқ дедің даше, ол может фирмасына қарап, мүмкін сол аналар қымбаттау шығар деп ойладым енді. Насадкісі жақсы, астында дөңгелектері бар, мында резинасы бар, кілемнің үстінде не қылатын. Сосын мына жері жақсы екен, мынау конфеттің қағазы, ірі-ірі нәрселерді жіберіп көрдім, өтті. Өтті, жақсы өтті. Сол, қазір есілі не қысаңыздар, қосып көрсетемін. Қазір бір мент. Шнурын тұқ келдім да. Адамдар айтады да, өшім, қалай деп, дауысы қатты дейді, бір өлір жай дейді, кому как деген әңгіме ғой енді. Мен үшін алдыңғы пылесосқа қарағанда дауысы жай. Мынаның. Ал включить на жерден мұны. Мынаның өтірет. Болды, бұда анандай там режимдер таңда ондай жоқ. Былай көрсеттім. Достар, осындай обзорым осы. Паласты көтеріп жатыр. Өте қатты сорат. Қай жерден бел шығарат мұны. Қай жерден. Шашыңды дейді, фен қайдаланды.
қуып жатсаң да. Короче, осындай жалпы шашымды рахилеп кетті ғой. Жалпы ұнады, өте жақсы, керемет болады біздің комнатаға, самый раз. Кеше ана не қылдық қой, пылесос болмағаннан кейін сыпырып, мына жақта веником тұрған, неде балконда сыпырған едім. Болмайды екен. Бұрын веникпен қалай сыпырғанбыз деймін да, бетінде қоқымды ғана алады ғой. Ашхаң басыма шығып, түшкіріп, пысқырып сүйіп кеттім ғой. Әбден үйреніп қалады екенсің, адам комфортқа бәріне үйреніп қалады екен ғой тез. Сосын ойбай қой, бүгін алмасақ болмайды деп, әйтпесем ертең әкеп береміз арзандау бағамен, скидкамен деген. Ертеңге дейін шыдамадық қой, алдық. Ең жақсы орын алмайды екен бізге. Кішкентай квартираларға, кішкентай комнаталарға ең керемет несі, плюсы, үлкен плюсы, орын алмайды екен. Любой нәрсені астына тастай саласың, или любой жерге бүйтіп бұрышқа, кез келген бұрышқа түргізіп қоя саласың. Мынандай несі бар міне, мынаусы, мынандайы. В общем, бүйтесің да, мына шнурын жинап бүйтіп беріп қоясың, бұл тұра береді. Сол жалпы қазір тұрайыншы, көрсетейін ұстап. Міне менің бойыма, менің бойым 1.70, өте жақсымын, нормально жүрмін ғой. Енді еңкейіп, в общем, көрінбей тұр ма, еңкейіп жатқан жоқпын, нормально. Бүкіл шаңды, бүкіл қоқымды, ірісі болсын майдасы болсын жинап жатыр. Одан кейін айта кететін өте маңызды плюсы бар, ол мынандай шаш майда, үйлеріңізде мысық болса, кейбіреулер орыстар ит ұстайды ғой, сондайға өте жақсы екен. Вообще мынандай шаш майда, не көп пылесостар, ана турбо несін қоспасаң насадкасын алмайды ғой, мынада олсыз алады екен кәдімгі. Прям мен шашым енді бүкіл бәрінде сондай шығар, бүкіл комната менің шашым ғой, бүкіл комната. Қалай осы қайдан тақыр бас болып қалмағанымды білмеймін ше. Осы сол проблема, сол менде щеткамен бүйтіп щеткілеп отырушы едім ғой, шашты күшті жақсы жинайды екен. Жаңа бір істегенде бүкіл шашымды жинап тастады, мына несіне, фильтріне шаш толды ғой. Короче, солай достар, алдыңғы пылесосым жинамаған, бүкіл шаңды жинап жатыр. Кәдімгі мынау фильтр деген шаңнан көрінбей қалды. Қалай деймін да, хотя ана алдындағы пылесосыммен де істесең тоже оның да несі шаң болып нетіп кетеді ғой. Наменсе мынау вообще, бірақ білініп тұр да кәдімгі мощности бұның анадан мықтырақ екені. Жалпы осындай обзор естідім. 1 жыл 2 жыл 3 жыл қолданған адамдар бар, 3 жылдан бері өте жақсы деп тұр дейді. Сосын барып қызып кете ма десем, қызбайды екен қатты, кішкене қызады. Біздің комнатаға өте жақсы, алдыңғы пылесосым қатты қызатын, витектің кіші, алдыңғы пылесосым қатты қызатын. Бірақ ұшқамайды, істей береді, бірақ қызып кететін да ше. Может содан кейін де мотор пақ деп тұрды да, кеше иіс шығарды, өшті қалды. Иіс шығарып жүр, жөндетуге апарсақ енді страшно баға сұрап тұр. Лучше новыйын алған дұрыс та, 2-3 жерге апардық, істете салады моторын. Если арзандау болса, бір 10-15 мыңға болса десек, жоқ, одан да несін сұрап, қымбат сұрап тұр. Енді білмеймін, Оликсқа қоя саламын, запчасть алады ғой. Екі пылесос жатыр, біреуі жаңағы самсунгтікі, біреусі жаңағы витектің. Ол да жақсы, несі, в общем, несі, шлангысы, трубалары жақсы, новый жап жаңа. Запчасть алыңдар деп қойсам, 5-6 мыңға болсын. Кім береді мусорға тастағанша? Соны неге қоя салу керек болып тұр. Енді осы мен істеп көремін, ары қарай көреміз. Сол қазірге болады осы бізге. Біздің комнатаға өте жақсы, кез келген жаңағыдай жерді, төбедегі жаңағы мынаусын алып тастап, жаңағыдай нелерді істесең болады да, жаңағы төбеде шифонердің болсын, қандай не болсын, в общем тазалайды екен. Солай достар, тамақ дайындап, бауыржан келгеннен кейін тамақ берейін дедім. Сөйтіп бәрін дайындап, салатымды турап, пиязымды уксусқа жақсылап турап, бетіне пияз бен укропты араластырып тұрып әдемілеп палау басқам. Көп болған палау жемегенімізге, палау жақсы көреміз. Сол кеше деп палау басып не қылған ғой, бәрін дайындап қойған едім. Балам далаға шығам деді, болды ғой.
олар айтқанынан қайтпайды. Шығам деді ма, шығару керек. Екеуінде киіндіріп берішетін, жарайды енді бір сағат, бір жарым сағат жүрген кезде. Сонымен кигеннен кейін тамақты жылытып берем енді суып қалмаса. Солай. Солай жағдай бізде. Как всегда, кір жуылып жатады. 24 сағат біздің үйде кір жуылып жатады. Пастельдерді жуам, қайта-қайта жуамын. Білмеймін, бір күн жатып, екі күн жатсам уже қайтып жатқым келмей қалады. Кірліп кеткен сияқты ауыстыра беремін да. Сондай не бар менде. Отырмын енді жындыдан құсап, бір өзім жыннан айырылған бақсы құсап дейді ма? Балдар шығып кетсе тыныш болып қалады ғой. Жарты сағат, бір сағат көрмесең сағынып, аңсап нетіп кетесің. Түрім әбіршіп кеткен. Далаға шығаруым керек еді балдарды. Ұйқылары жұтып, вообще кетті уже. Кешке бірақ тұрып отырып. Солай отырған бізде. Өте жақсы не болғаннан кейін обзор жасап жіберейін дедім. По крайней мере, қазір именно данное время маған ұнады. Өзінің бағасына тұрарлықтай. Одан кейін бүкіл YouTube-ды, интернетті көрдім. Жақсы отзывтар қалдырып жатыр. Google-ға кіріп тоже отзывтарын көрдім. Тоже ол жақта да жақсы отзывтар қалдырып жатыр. Жеңіл, өте жеңіл. Бір қолмен алып жүгін жүре бересіздер. Солай. Беспроводнойлар болады ғой осындай пылесостардыңшы. Беспроводнойын алуға не қылдым? Себебі көп естігем. Өш қала береді деуші. Батарейкасы отыр қала береді, өш қала береді. Сосын проводной прямой жалғанды тұрған дұрыс деп шештім мен өзім. Бұндайдың да неше түрі бар ғой. 60 мыңдығы бар, 70 мыңдығы бар, 100 мыңдығы, 200 мыңдығы бар. Арғарай, в общем, кете береді ғой. Амна үйге пока болады. Кейін өзіміз керемет бір үлкен үй алып, су оқып не ватсақ, қымбаттарын көреміз ғой. Қазіргі осы жақсы. Былай басының не қылуы да жақсы. Қаластың үстінде де нормально жүреді. Жаңа қатты ауаны қатты сорғаннан кейін прям жүру қиындайды. А былайынша жақсы жүреді, өйткені көп дөңгелегі бар астында. Қолдың бетін сырмау үшін ғой, дөңгелек не үшін көбінесе. Қолды істесеңіздер, ламинат сондайлар болатын болса, бетін сырмау үшін. Мына коврикке мынандай несі бар, резинасы бар вообще. Түсініп шығар айтқаныме. Түсінікті деп ойлаймын. Если жаңа қандай алсам екен деп таңдай алмай, пылесос дегенде қазір проблема ғой, қазір неше түрі бар. Қандай аларың білмейсің. Ксаоми телефондарыңыз болатын болса білесіздер ғой, жақсы марка. Ксаоми негізі жалпы жақсы не ғой енді. Менің білуімше солай енді. Кімге қалай ол білмейді екен. Жалпы жақсы деп естейтін. Короче, сандырақтап кеттім ғой. Осы алыңыздар, үйлеріңіз кішкентай комната, 1-2 комната, 2-3 комната болса жарайды, өте жетеді деп ойлаймын. Ыңғайлы деп ойлаймын. Енді үлкен 5-6 комната болатын болса, енді мынау отырған жерінде шай-пай ішіп алып, баяғыдағыдай веникті тесте сыпырып тастайтын болатын болсаңыздар, мынау вариант өте жақсы. Өте жақсы. Сол достар, бүгінгі обзорым осындай. Сіздерге кішкене болса пайдам болсын деп любой нәрсе алсам, жалбырап шашын жалбырап сіздерге бір жүк көрсетемін ғой, осындай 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 деп. Кішкене пайдам да болсын, әрі контент те болсын деген оймен ғой менікі. Мына жерлерім бұғып жатыр, жинастырып кішкене киім кигізгеннен кейін бүкіл шкафты ақтарасын, білесіздер ғой. Соларды кішкене жинастырып, кірім бітейін деп отырып, оны жайып, мыналар келгенше кішкене өзім YouTube-қа кіріп, көретін нәрсемді көріп, демалайын, бір өзім деп қояйын да. Сол жақсы достар, аман болыңыздар. Біреуге болмаса, біреуге пайдам тиіп атса, нұр үстіне нұр болады. Сол өкінбейсіздер, алыңыздар, көріңіздер. Достар, үнемі комментарий жазып, өз пікірлеріңізді қалдырып,
лайк қойып отырғандарыңыз үшін, атсалысып отырғандарыңыз үшін көп рахмет. Ең бірінші орында менің сүйікті үнемітін өзінің ойымен ойын жазып жақсы комментарий қалдырып отыратын бір апайым бар, ол Алма Батаева деген кісі. Сізге рахмет, жалынды сәлем. Одан кейін Маржан Болатқызы деген қыз бар, сізге де рахмет. Көп рахмет сіздерге. Асель Аман деген қыз бар, ол да жазып тұрады, көп емес, но арасында. Сізге де рахмет, көп рахмет. Және өзімнің әпке, іні, сіңлі нелерім, туған туысқандарым да жазып отырады арасында. Барлықтарыңызға рахмет. Біреуге пайдам тиіп жатса, лайк қойып кетіңіздер. Пока-пока. Қоштасқым келмей жатыр ғой, қатты қимай жатырмын ғой.